Еркеғали Рахмадиев, композитор, педагог, профессор, қоғам қайраткері, қазақ кісірінің және кісіронның халық әртісі. Рахмадиев шығармалары негізінен қаһармандық пен патриоттық тақырыптардан тұрады. Сондай-ақ ол халық музыкасының бай мұрасы мен классикалық музыка өнері жетістіктерін шебер пайдалана білді. Оның симфониялық, опералық, вокалды аспаптық, камералық шығармалары кәсіби ұлттық өнердің өресін кеңейтті. Жанрлық салаларын байытты. Алпамыс операсында Жамғардың қаны тай шыққанды, Шарон Беталиев деген азамат барыпты. Бас өзі актер. Ол сахнаға шыққанды, әгі қазақты қайта-қайта Жамғардың жаулап алғанын жүргені сенесің. Өткен анада мұш ес. Бір шыққаның өзінді сонды ағы. Айшқанды ойнағанды, Құдай сақтан сақына жарып кетеді. Ал енді мен өмірімде бірден бір алғысымды айтып жүретін адамның ол Розы Жаманы бар. Мұнан алған әмчейін қамасы операсын, бірінші әктісін консерваторияны бітіріп кеткен, 59-58-59-ларда бітірдім. Содан Жаманыға шақырып аламын ғой. Қарайылып отырам да тасылытып ойнайым, айғайлап құмарда болам, Ахметте болам, Нұрымда болам, болмайтым жоқ сонда Роза айтасы. Еркетің, менен екі жасты көн, еркетің қайналайын, игірай төркіне бөйтейді, дауыс жоқ қой мен деп. Айғали досым жаным, кешегі Мұрат Мұсабаев марқұм. Yeah.